В общем, вот основной очаг пожара находился на кухне. Өрт оқиғасы энергетиктер көшесі 36А мекенжайындағы 5 қабатты үйде орын алыпты. Ол жерге келген өрт сөндірушілер жанып жатқан пәтерден өз бетінше шығуға тырысып жатқан ер адамды балконнан қауіпсіз жерге шығарды. Бүгінде өрт себебі анықталуда. 2022 жылдың 22 маусымы күні 23 сағат 37 минутта өрт сөндіру бөлімінің пультіне энергетиктер көшесі 36А мекенжайындағы үйдің екінші кіреберісінде пәтер жанып жатыр деген хабар келіп түсті. Өрт сөндірушілер келгесін пәтердің есігі іштен жабылғанын анықтаған. Сонымен бірге балконда бір азаматтың бар екенін көрген. Өрт сөндірушілер оны баспалдақпен эвакуациялады. Сосын арнаулы құралдармен пәтердің есігін ашты. Алдын ала қарап шыққаннан кейін өрттің негізгі ошағы ас үйде екені анықталды. Оттың ыстығынан пәтердің барлығы зақымданды. Жиһаздар мен киімдер жарамсыз болып қалды. Құтқарушылардың берген дерегіне сүйенсек, маусым айы басталғалы қаламызда көп қабатты үйлерде 4 өрт тіркелсе, 1 өрт білім объектісінде тіркелген. Ал жыл басынан бастап Екібастұз өңірінің ауылдық аймағында 35 жану орын алған. Осыған байланысты төтенше жағдай қызметкерлері сақтық шараларын естен шығармауды өтінеді. Основной причиной пожара является... Өрттің басты себептері электр сымдарының қысқа тұйықталуы, немесе электр құралдарының тұрмыстық техниканың салдарынан болып жатады. Телефон, смартфон, планшеттердің розеткада қалып қойған қуаттаушы құралдары да өрттің шығуына себепкер болуда. Үйден шығып бара жатқан кезде тоңазытқыштан басқа барлық электр жабдықтарын сөндіргендеріңіз абзал. Және біз мұздатқыштар мен тоңазытқыштарға, электр плитасына, розеткалар мен ажыратқыштарға жеке-жеке автоматтар қоюға кеңес береміз. Егер қандай да бір оқиға орын алып жатса, автоматтарды жеке-жеке сөніп, оттың ары қарай тарауына тосқауыл болады.